Әкімнің туыстарының ермегі енді адамдарға оғату болды. Қарағанды облысындағы Майоров ауылында осындай жағдай орын алды. 25 шілде күні бір топ жас төбелескен, соңында оғатылып, үш жігіт жараланыпты. Қару қолданғандар ауыл әкімінің жиендері дейді тұрғындар. Әкім нағашысының қызметтік көлігімен қуып жүріп атыпты. Машинаның нөмірі 898 болған. Сол жерінде әкімнің машинасы. Рөлді кім отырғанын білмейміз бірақ. Получается, за рулем сидел сам Аким, а там пацаны рядом сидели, еще стреляли, да? Кого догоняли, короче, стреляли они, все разбегались. Жараланған үш адам қазір ауруханада жатыр. Ал олардың туыстары болса, шенеуніктің жақындарының көзін шел басқан деп айыптайды. Біреуі ағайда директордың көмекшісі, совхоздың. Біреуі Аким. Енді соның балалары айтады, біз барлығын қырып жоямыз деп. Сендер біздің әке-шешелерің біздерге малай болады деп айтады. Алайда ауыл әкімі һәм әкімдікке кандидат Төлеген Оспанов болса, өз жақындарын зардап шегуші деп атап отыр. Өзгелер жабылып ұрып кетіптіміз. Алайда соққы іздері бар туыстарын көрсетпеді. Атқан естіген де жоқпын. Сөйтіп не про выстрел, ничего не слышал. Бірінші рет. Что мен машинамен біреуді. Туыстары елге оғатуға дейін барған әкім 20 жылдық жүйенің жемісі. Қоғам қайраткерлері аталмыш оқиғаға осылайша баға беруде. Саясаткер Әміржан Қосановтың пікірінше, мұндай кандидаттарды үміткерліктен алып тастау керек. Қазір аузы қисық болса да әкімнің баласы сөйлейтін заман болып кетті. Осы оқиға нағыз Қазақстандағы орын алған саяси жүйенің бір ең мықты иллюстрациясы деп білем. Және бұл бір ғана ауылда болып тұрған жоқ. Кез келген ауылда осындай оқиға болуы ықтимал. Оған ешқандай құқықтық, заңдық, саяси, электоральдық және моральдық ешқандай кедергі жоқ. Қазіргі өкінішке орай қазіргі жағдай осындай. Аталған қылмыстық қазір полиция тергеуде, қылмыстық іс қозғалыпты. Алайда атқандардың қамалмағаны әкім туыстарының жазадан құтылып кетерін көрсетеді дейді ауыл тұрғындары.